Черкесскін сөйлейміз, күн яқшы болсын, байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз, «Юреклерді яшайды» деген радио беруімізді. Бүгінгі беруімізді біздің Ноғайдың атақлы егіт ұлы Зейіт Кайбалиевтің естелігіне атағымыз келеді. Зейіт Кайбалиев Ноғайдың ауызлама яратушылығын еюші, гражданым ұлы аталық қауғадың ветераны, ямағатшылық әрекетші, язушы, ем шайыр болып, өзінің атын халқының тарихында қалдырған. Бұ адамның яшауы шынты батырлықтың, халқын сүйудің, оның маданиятын, әдебиетін білімлендіруін көтерудің шынты үлгісі болады. Зейіт Кайбалиев 1898 жылда Қаратөбе ауылында туған. Революциядан алдын ауыл медресесін бітіріп, 1916 жылда Ачқұлақтың 2 жылдық мектебін бітірген. Революциядан соң Қызыл әскердің санына кіріп, сонда жазуларды жүргізген. 1920 жылда Кайбалиев Етсан воласының білімлендіру бөлігін басшылайды. Сол жылларда оға Қаратөбе, Бияш, Үштөбе, Ачқұлақ, Маңғыт, Қорқыт, Нөкіс, Қапқас, Яманғой ауылар кіргеннер. Бір жылдан соң оны Етсан воласының Үштөбе ауыл советінің басшысы саладылар. Ем ол оны 5 жылдың бойында басшылайды. Бұл жылдар ауыр еділер. Ноғай шөлде үйрікті түзу, білімлендіруді өрлендіру, сосы егіт адамның мойнына артылды. 5 жылдан соң Зейіт Кайбалиев Ачқұлақ райисполкомға үкіметлік службаға ібереділер. Сонымен біргесіне ол қысқа оқытушылық курсларды да өтіріп, Ачқұлақтың район орталығындағы мектепте оқытушылық әрекетін жүргізіп басылайды. 1931 жылда Зейіт Кайбалиев Дағыстанның педагогикалық институтының химия и биология факультетіне түседі. Сол жылларда район газетасының редакторы болып құлығы тіпті басылайды. 10 жылдан соң ата юртқа қарлы яу шапқынлық етеді. Ұлы аталық қауға басланады. Біріншілердің санында Зейіт Кайбалиев те елді қоршалауға атланады. Ұлы еңу келгеннен соң Зейіт Кайбалиев те юртына қайтады. Мүллет мектебінде оқытушы, Ноғайдың ауызлама байлығын еюші, орыс Ноғай сөзлігін түзушілердің бірісі Зейіт Кайбалиев саулай яшауын яратушылық, ярқыландырушы сілерге бағыслаған. Оның яратушылығын тергегенлердің санында біздің белгілі әлеміміз филология ілімдерінің кандидаты Шайдат Азаматовна Курмангулова болады. Көп болмай оның Каршегу мен Зейіт Кайбалиевтің яратушылығына аталған кітапты дүния көрген еді. Оның іштілігі ақында ол бізге хабарлайды, береміз сөзді Шайдат Курмангуловаға. Әрбір әйелде игілік болсын, тынышлық болсын, сосы қиын жылдарды Аллах бізге денсаулық берсін, бәрімізге де. Әрбір үйде сүйініш болсын. Соным мен сізге Алладан тілеймін. Енді сіз айтқан заттылар үшін мен Зейіт Кайбалиевтің ақында біз көп сөйледік, көп айттық. Сонан себеп мен оның биографиясына, затына тоқтағым келмейді. Оның бәрі заты да мына кітаптың ішінде бар. Тек айтқым келеді ана, кітап қайтып түзілген, немен түзілген деген сұрауларға жауап бермеге боламыз. 15-ші өмірден алып біздің Ноғай шайырларымыз ятлаулар жазғандар, толғаулар жазғандар. Енесі 15-ші өмірден бізге сөйлеуге күнгі сол сөз келген. Сонан себеп мен Шалкиізден бастағым келеді. Сіз де өлерсіз. Өлеріміз біз өзіміз. Өлгенде жұмылар екі көзіміз. Біз өлген соң қалғанларға сөйлер біздің сөзіміз. О сөз сөйленеді. 15-ші өмірден алып Шалкиізді айтпайтан адам жоқ. Түрк мүлдетінің ішінде Шалкиіз белгілі. Шалкиіз философ, Шалкиіз ақылы, Шалкиіз ақында білбіл, шөлдің білбілі деп те айтадылар Шалкиіз ақында. Сонан себеп сөз өлімсіз. Сөз өлімсіз, ем мына өлімсізгі
Шат болады Зейд Кайбалиевтің кітабы, шыққан кітабы. Зейд Абдулхалимович Нефтекумский район, о заманда Ачкулакский район еді, сонда туған губерния еді, Ставропольский губерния да затты. Ақылы адем атасы да ақылы болған. Неге десен, Ачкулакта орыс мектебі ашылғанда, оны бастенде орыс мектепке беріп, оның су медреседі құтылтқан. Сонан себеп, Зейд Кайбалиевке біраз яшауда да еңіл болын орыс тілін ару білгеніне. Ол екі қауғады өткен. Граждан соғысында өткен, ұлы қауғатта өткен. Сонан себеп, аны граждан соғысында ол 18 жасында шақырылған армияға. Ем сонда ол писар болып құлық еткен. Писар деген ол үйкен борыш, үйкен яуаплы құлық. Неге десен, ол орысша білмейін болса, ол писарда болып отырақты өді. Полкмын писар болып отырақты өді. Сонан себеп, оннан соң оның пайдасы тигені колхоз правда деп газет ашылғанда, 32-ші елді Ачкулакта. Зейд Кайбалиевті зам редактор етіп аладылар. Оннан соң газеттің басшысы да болып құлығы деді. Неге десен, ол зат, ол тиесілі Зейдке, неге десен, ол тіл біледі. Екі тілді бірде етіп білген. Оннан басқа болып, ол араб тілін деп бегар өтіп білген. Міне үзілі, міне тапта алған адемлер, мен соңында сөзілікті беремен. Араб, фарси тілінден дүниемен бір сөзлер бар. Бір кесеклерін өтіргін айтпаймын, бір кесеклерін кіргізпейді қалдырғаман, неге десін, мәнесін шеше алмадым. Мәнесін таппадым басқа сөзілерді. Сонан себеп, ол тағы да несат ақында айтады. Оның білімін ақында, оның жоғары білімі болғанын ақында айтады. Муса Курманалиевтің қызы мақала язған біріншілерге қиын еді деп атасының ақында. Со заманда айтады, Курманалиев, Джанибеков, Кайбалиев, болсын Ғаниев затлар жиылса, олар арабша сөйлегендер дейді. Араб тілінде бір-бірімен араб тілінде сөйлегендер дейді. Олардың жоғары білімі, олар шынты интеллигенция болған. Со заманда, 20 өмірдің басында, біздің яраклаңдырушыларымыз шынды интеллигенция болғанына шағат болады. Бір тіл білмей, бірнеше тіл білген. Түркпен түрлікте бірген, татарша да білгеннер олар. Сонан себеп, айқасқанлар, журнал ауысқанлар, со білімлерін өстіргендер. Емінна кітап неге туғанды. Мен өзім айтқаман ана көріністі де, мен айқасқаман біраз Зейд Абдулхалимович бен. Оның юбилейіне де барғаман, юбилей түзгенде де біреуді білмейін заманда өзім құрап, андамында тел соғып, халықты жиып, сонда 4 күн, 5 күн тұрып, Қаратөбеде юбилей еткеміз. Сонан соң, мені тілеп, ол сен бармай болақ тұлсын деп, Теректі мектепке де барып, оның юбилейін Рахметовтың, пен бірге сон юбилейінде Теректі мектепте етілінді. Ол үйкен мүсірі өтті ол затқа. Неге десен, көп затқа есетілмей қалады. Ол үйкен адем екен, ол білімлі адем екен. Школда 45-ші елді қалғадан келіп, 57-ші елға шекіл школда мектеплерді құлығы өткен. Не тақыл бала тәрбиелеген, не тақыл не шақлы балаға олар білім бергеннер, елға салғаннар яшау елына. А ол затларды естілмейділер. Міне сөйлегі заманда да көп затқа, сонда үйкен ару затларға ес бермейділер. Сондан себеп мен құлығымды басанда, әлмі құлығын басанда, бізге ару көп заман беріп, бірерде елда екі ай, елда бір ай бізге Москваға командировка беретін еді. Мен сөйлі алдын библиотека Ленин еді, сөйлі российский библиотека бізге командировка беретін. Со заманда мен Ачкулакта шығатан, Теректі мектепте шығатаған, Қарашай-Шеркеш областта шығатаған газетлерді қарағанман. Неге десен, олар бірінші елді соннан алғанлар. Шайырлық елларын соннан алғанлар. Сонда бірінші апыл-тапыл болса да ятлауларын сонда баспалағанлар. Сонан себеп, соны қарағанда мен көп затты
не карточки цирвалдым. Онда да компьютер жок, менде онлаган тептерлер жатады, кол менен жазылган барысы да. Сонун себеп. Сону алгандан соң мен ойландым. Ондан соң биздин институттун архивинге барганда онун кол жазбасын таптым. Кол жазбасы дегени машинкамен соолган. Ашим Имамазимович Сикалиев экспедиция барганда Зейд Кайбалиевдин колун ала келген. Ул да фольклорда жаткан, литературада жатпай, сонун актара-актара келгенде сонун аны таптым. Онсоң языковедлерден караганда ногай атлар, эр адамдардын кыска аяктарын адамдар көп бир көп жүздөн артык жыйган. Аны да салдым. Сүйтө-сүйтө-сүйтө жыйыла-жыйыла келе мындай китеп болду. Онун нелери онда кирген библиотека Лениндан, биздин институттун архивинен, ногай жазуучулардын жыйынтыгынан, өзүнүн бир кичкенешкеси бар, сиз билесиз, сонун сону киргиздик. Ондан соң онун архивинен ашыма келген, Ашим Имамазимович келген архивный материалды алып кирди. Ондан башка болуп репортаж болгон эди Терекли мектепте онун юбилейинен. Улар кирди. Өзү жазган макалалар, наставник деп жана Бековко багышланган макаласы, олар бар макаласы мен кирген. Ондан соң онун акында ким жазган? Эткен кулугуна баа берген алимдер ого жазган. Мына Шейх Мурзаев, Джалалдин, Ашим Сикалиев ондан жазып алган затлары көп көп эди. Сонун Насыпхан Хусиновна Ашим Имамазимовичтин архивин караганда бир кесек зат тауып Шейх Мурзаевдин аны мага берип мен мында коскаман онда. Биреу де болсун, экеу де болсун, соода болсун, коскаман. Не десең, ул онун кулугу. Мен сиз көшүргөсүз. Энди мага менин өзүмө жарайды. Хат алысу. Неге десең, адам хат жазса, онун ички дүйнөсүн көрөсүң. Онун мындай болгонун көрөсүң. Ул бир затка жүрөк кыйналатанын көрөсүң. Онун сүйүнүшүн көрөсүң. Сондан себеп мына сөйлө хат алысбайдылар үйтүп кол жазба болуп. Колман яз. Мага бек мен өзүмгө жазган хатларды барсында саклагаман. Бир жерде Софья Хамидовна Жанибекова Калмыкова жазган эки хатын тауып, аны коскаман. Ондон соң Каракаев Юмауга жазган эки хатын коскаман. Юмау Каракаевка кеңеседи. Юмау, мен сенин бетиңди көргөн жокмун деди. Но сенин хатыңа көрө мен сени акылла демекесин деди. Эне сонуман барсаң дейди, сен жолдан таймассың деп ару кеңешлер береди жас адамдарга затка. Соларды жыя-жыя мына мындай книжке болор деп көтөрүп ойлонганда жок. Эне соңунда тамамына караганда мындай зат болгонуна өзүмдү бек сүйүндүм. Эмде мен айтамын, мен билистен нау халкка сауга. Бирерлер айтады, онун ятлоонун мааниси жок, зат жок деп. Жок, о туура туу. Ол өзүнүн заманына деми. Ол өзүнүн заманынын алин жазган, адамдар акында жазган, шөлү акында жазган, көтөрү топурак болуп калган шөлү. Онун ятлоонунда ар бир ятлоо бир проблеманы көтөрөт. Шалгизди алып карасак башка шайырларыбызды. Олар өзлөрүнүн заманын кайтып жазганды. Хан Тимурдун акынынан да башка хандарды ордады шашатан хандарды затлар. Сондан себеп Зейд Кайбалиевдин, Курманалиев, Мусанын затлары да башкалар от яңы жазып со 30-жылда сөз айтканнар, ар бир сөздөрү алардын баа. Мен мына сөйлө революциянын акынынан жазган, Лениндин акынынан жазган. Алардын Ленин болган. Биз о тарыхыбызды унутпаа керектүгүбүз. Лениндин де болсун, кимди де болсун. Алар со замандын адамы, эми со заманга бойсунуп, бойсунмай да болмой идеологиядан нет. Язак болсолор да тартынганнар бир кесеклерине. Мен оюмча
олардын ар бир сөзү алтын демеге болабыз. Эми мына китепти алган адам олар карасыннар, анау эски затларды жазган, анауын жазган, мынауын жазган деп айтпасыннар. Неге десең, олар өзлөрүнүн заманына көрө, өзлөрүнүн жашауына көрө, өзлөрүнүн өкмөтүнө көрө сүйтүп жазганнар. Эмне бир зат айткым келеди? Зейит Кайбалиев көп зат жыйган эди. Ол кавгадан алдын, кавгага кечиктен алдын баарын да орап, көмүп кеткен. Көмгөн сонда ол икон поэмаларда жазган, икон ятлауларда жазган, затта жазган. А келип онсо неше жылдан соң ашып караса, кийизге көмгөн көттүрүстө ширге. Ана калгандарында айелі аңлаган жок бор. Біреу әкеткен, біреу әкелген, жоқ, ызын таптырмадылар. Қызларына да тел соқтым, ұлларына да тел соқтым. Сау осын Айсылу Кайбалиева, несі жиені, Зейіттің жиені Айсылу, бек ярдам етті, картілерді еверді, газетлерді затты еверді. Ол біраз аңлайтан адам болып қаған. Сондан себеп, онын жиғаны, онын язғаны тұрған болса, науы екі кітап болып шығады. Ол айтатан еді, шайдат, неткенім біреу школға кетті, біреу аряққа кетті, біреу мұняққа кетті, міне Курманалиевтің затларды сүйтіп шашылған. Міне мен сөйлеу Курманалиев, Муса Курманалиевтің несін мен яратушылығымен қаршеге мен. Ол көп еткен ноғай адабиятына, маданиятына көп зат еткен Муса Курманалиевич. А онда міне бір затларын жіберділер, то суда қалған, то тасанып қалған. Міне ұлларына тел соғаман, біздің затларды школлара кеткен еді. Мен айтамын, жиыңызда со школларды. Жиыңызда беріңіз. Общественная организация едігеді соны салған ноғай тілінің елі деп. Ол ару зат, ол керекли зат. Білкі бір ерде біреу нетпесе алмаса, адемлердің сезімі туып, адемлер өзінің тіліне қайтар деп. Ерте кеш болса да қайтақлар. Десе қайтпай бойлақты ол. Ана сүтімен кірген тіл, йойыл болмаға керекті ол, йойыл яқтаты ол. Сонан себеп бізім язғанымызды бір 50 жылдан, 100 жылдан яңы несілгесе, айынадай адамды болған екен деп, қарияғына шегім жоқ. Шалғыз айтқандай, жылдар осса да, өмірлер осса да, сөз жойылмайды. Емен инанамын, Зейіт Кайбалиевтің сөзі жойылақты ол. Биылғы жыл Ноғай жамағатшылығы Зейіт Кайбалиевтің туғанылы 125 жылдығын белгілейді. Йыллар, өмірлер кетселер де, халқының есінде егіт ұллары емқызлары ақында ескерулер сақланадылар. Ноғай айтқандай, батыр өлсе де, оның аты қалады.
сын туваны, эме таған балаға бармас сүттен артық ас, басқа елдің алтыны тасыңа да тең болмас. Тасаға қайдай бетпен қарарман, айташ юртым мен саға, не дермен деп айтарман, сүттін берген анамға, не дермен деп айтарман, маға сенген атамға. Онан қорлық болар ма? Сенің үшін туған ел қара малды етер мен керек ерді ярғанып янған отқа кірер мен. Юлдаслар, сонуман юреклерді яшайды деп аталған радиоберуіміз соңына келді. Біз сізден аманласамыз, яхшылықпан қалыңыз.